Қымбатты көрермен, тікелей эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызға келген меймандарымыз өздерінің құнды ақпараттарымен бірге бөлісіп жатыр. Және де дәл осы тұста біздің өңірімізде өте бір үлкен бір бастама қолға алынған болатын. Әсіресе қазіргі таңда оқушыларымыздың енді жетістігіне қатысты тағы бір қуанышты дүниені айтқым келіп отыр. Ақтөбе облысы Храмтау қаласының нөмірі 3-ші орта мектебінің 6-шы сынып оқушысы Жомарт Азамат ұлы Тәуке ханның портретімен жеті жарғы заңдар жинағының құрылғысын ойлап тапқан болатын. Және де Жомарт Азамат ұлы бүгін біздің студиямызда қонақта, және жетекшісі Храмтау қалалық нөмір 3-ші орта мектебінің тарих пәнінің мұғалімі Дина Иманбаева. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жомарт, қалайсың? Жақсы. Бұл енді Жомарттың алғашқы жетістігі болар, иә? Алғашқы жетістігі бізде. Расында да енді бұл тек қана біздің енді Храмтау қаласының ғана емес, әлеуметтік желідегі республикалық деңгейдегі парақшаларда да жарияланып үлгерген байқадық. Демек, бұл республика деңгейінде көпшіліктің қызығушылығын тудырды деген сөз, иә? Енді бір осыған ең бірінші Дина ханым өзіңіз тоқталып өтсеңіз, иә? Жалпы бұл портретті сөйлету идеясы қайдан туды? Бұл портретті сөйлету идеясы бізде жалпы оқу-ағарту министрлігінің ұйымдастыруымен жылда ғылыми жобаларға қатысты түрлі байқаулар, сайыстар өтеді. Сонда жылда біз осы ғылыми жобаларға шығамыз. Осы бір жыл көлемінде Тәуке ханның жеті жарғысы туралы біз жобаны бастаған болатынбыз. Осы Тәуке ханның жеті жарғы заңын дала заңдарының алтын арқауы деп тақырыпты алып жобаны бастаған болатынбыз. Сол жобаны бастау барысында бір басқа бір тың дүние керек болды, бір құр қағазбен бару, қазір жобада орын ала алмаймыз. Сондықтан осы портретті Жомартпен, біне шәкіртіміз Жомарт екеуміз ойластырып, жаңа форматта осы Тәуке ханның портретін жасап шығарған болатынбыз. Бұның енді жасаудағы тек қана енді сөйлету расында оңай дүние емес. Дегенмен де қазір біз қосып тыңдайтын боламыз. Негізі қанша уақыт сөйлейді бұл? Бұл негізі 3 минуттан астам уақыт сөйлейді. Тәуке хан туралы мәлімет береді, сосын Тәуке ханның жеті жарғы заңы туралы мәліметті аудиофайлда оқиды, флешка. Керемет. Жомарт, өзің 6-шы сыныпта оқисың, иә? Осы бір портретті жасау барысы қиын болған жоқ па? Қиындау болды, бірақ тырыстым жасауға. Қалай қабылдады ол? Бұны қалай қорғап шықтың? Оған не қойылғанын айттым, қалай жасалған, неше жыл, бір жылда іске асырғанымды айттым. Бұл бір жыл бойы жасалды ма? Бірінші, бірден ол сөйлей қойған жоқ, бірінші осы портреттің қаңқасын жасаған болатынбыз. Ары қарай сәуле диод лентасын қойдық, сосын тағы да әлі жетіспейді, шикі болып тұрғаннан кейін бір сөйлетсек деген идея пайда болды. Жалпы Жомарттың әкесі де осындай шахтада жұмыс жасайды, электрик болып осындай. Ол да қолдау көрсетті, ата-ананың да тарапынан қолдау көрсетіліп, Жомартқа көмек беріліп. Ең бастысы бұл жерде Ардуино тақтайшасы, барлық тоқ көзі, адаптер, флешка, колонка, MP3 колонкасының барлығын жүйесін жұмыс жасатып тұрған осы Ардуино. Ендеше былай жасайық, иә, қымбатты көрермен. Дәл осы тұста өте бір енді қысқа ғана үзіндісін біз көрерменге тыңдатсақ, иә, өйткені бұл жай ғана біздің студиямызға келген портрет емес. Өзіңіз Дина ханым қоссаңыз. Бұл мына жерде сенсорлы кнопкасы. Осы кнопканы басқан кезде сөйлей бастайды. Сенсорлы, керемет. Салқам жәңгірдің кен жылы Тәуке Сұлтанның билікке келуі Қазақ хандығына жаңа серпін берді. Тәуке хан асқан даналығымен танылған, оның ел басқарудағы ерекшелігі дала ақсүйектерінен шыққан көсем. Би шешендерімен кеңесуі келсе ол... Осылай 3 минут көлемінде айтылады. 3 минут көлемінде сөйлейді. Тәуке хан туралы. Тәуке хан туралы мәлімет береді, және Тәуке ханның жеті жарғысы, жеті ережесі айтылады.
Бұл қазір қарап отырсақ тоқпен қосылады, иә? Негізінен өте бір заманауи үлгіге сай жасалғандығы көрініп отыр. Өйткені сенсорлы дегеннен кейін, ондағы енді ең басты назар аударатын дүние ол дыбыс, дауыс жағы, иә? Дауыс арнайы жазылды ма, әлде дайын жазба ма, қалай? Бұл ақпарат беретін адам кім? Аудиофайлда жалпы бар интернет желісінде. Ақпаратта Тәукехан туралы мәліметтерді біз осы флешкеге жазып алған болатынбыз аудиофайл ретінде. Расында да қазіргі таңда осы бір ғылыми жобаларға ұсынылатын дүниелер өзіңіз айтып кеткенде жай ғана қағаз беттерінен құралмайды. Бұл жеткіліксіз. Дегенмен де осы бір жұмыс қалай бағаланды? Бұл жұмыс біз ғылыми ең бірінші рет Зерде ғылыми жобасының конкурсына қатысқан болатынбыз. Сол кезде жүлдер орынға ие болып, біз бұны әлеуметтік желіге жүктеген болатынбыз. Осы арқылы облысқа, одан республика көлеміне танымал болдық. Әрине, бұл біздің мектебіміздің, ауданымыздың, облысымыздың абыройы деп білем. Ал осы бір жұмыстың авторы ретінде Жомартты не себепті таңдап алдыңыз? Жомартқа 5-ші сыныптан бері сабақ берем. Өзі мектебіміздің оқу озаты. Жалпы дарынды, өнерпаз, жалпы сабақтарға қатысқанда өзі ерекше тарих сабағын жақсы қатысып, белсенді қатысып отырады. Бір жылда көлемінде осы Жомартты ғылыми жобаға дайындадым. Дайындау барысында өзінің жаңағыдай эфирде ұялып отқан болар, жақсы сөйлеп, қорғап шыққан болады. Негізі расында да дарынды балдар, мектепті үздік оқитын балдар аса қатты бір сөзге жоқ болып келеді ғой. Сол үшін де бүгін енді Жомарт, өзіңнің енді тарих пәніне деген қызығушылығың қандай? Жалпы қай пәнді сүйіп оқисың? Тарих пәні және информатика. Басқа пәндерді ше? Басқа пәндер, математика ұнайды. Оқу озатсың ба? Иә, оқу озат. Болашақта кім болғың керек? Болашақта өз еліне үлес қосатын азамат болып келеді. Керемет. Ал бұл портрет енді алдағы уақытта тағы да басқа хандарды, тұлғаларды дәл осы портрет арқылы сөйлету ойда бар ма? Иә, болашақта ақындардың портретін осылай сөйлетпекшімін. Керемет. Келесі жоспар қай тұлғаны ойлап отырсың? Бізде енді хандар көп, тарихымызда тұлғалар жетерлік. Соңғы ханды жасаған келеді. Кімді? Кенесары ханды. Кенесары ханды. Негізінен осы бір хандардың тарихын жиі оқисың ба? Негізі мектеп қабырғасында әрине оқытады дегенмен де. Оқиым. Жиі. Керемет. Алдағы уақытта енді Дина ханым, осы бір жұмысты өзгеде жобаларға ұсыну, немесе жаңа жобаларға қатысу жоспарда бар ма? Жоспарда бар, әрине. Және бұл портретпен ғана тоқталмаймыз. Алдымызда Ұлы Отан соғысының 80 жылдығына орай Бауыржан Момышұлының да портретін басқаша кең көлемде жасап шығару жоспарда бар. Және Бауыржан Момышұлының өзінің сөйлеген дыбысы бар ғой, соны аудиофайлға жүктеп жасауға болады. Негізінен осы тұста Жомарттың әкесінде ойлап отырмын, студияға шақыру керек пе деп. Өйткені бұл енді нағыз электр тоғымен жасалатындықтан жүк Жомарттың әкесіне түскен болар, иә? Жомартта өзі де қызығушылығы бар. Негізі сабақта да көрнекіл құралдарды алып келген кезде жаңағыдай түсіп қалып жатса жүгіріп барып, ең бірінші Жомарт келіп жасап орнына қойып отырады. Өзінің жалпы осындай құрылғыларды жасап оның несі ынтасы бар. Мектептегі басқа оқушыларының қазіргі енді екпіні қалай? Басқа оқушылармен де біз осы оқу жылы басталғалы жобаларға шыққан болатынбыз. 10-ші сынып оқушысы Аманкелді Гүлжүзіммен құқық пәні бойынша мектептегі құқық бұзушылық Құрымтау аудандық ішкі істер бөлімімен бірлесе отырып жобаға шығып 2-ші орын алған болатынбыз. Одан кейін осы Тәукеханның портретімен Зерде, ең алғаш Зердедегі ғылыми жобаға қатысып жүлделі орын алдық. Сонымен қатар Махамбет оқуларында хандар бөлімі бойынша
бірінші орын оқушымыз бірінші орынды жеңіп алған болатын. Керемет. Расында да енді бүгін біздің студиямызға келіп, осындай тың дүниемен бөліскендеріңізге көп-көп рахмет айтамын. Әрине, бұл енді біздің тек қана Хромдау қаласының емес, Ақтөбе өңірінің республикамыздың да бір жетістігі десек те болады. Жомарт, саған сәттілік тілеймін. Алдағы уақытта күтеміз. Өзің айтқан Кенесары ханның, ұстазың айтқан Бауыржан Момышұлының портретін сөйлетіп, мүмкін тағы да бір мәрте студиямызда сені күтеміз.